Әмірхан Балқыбекті көрген жан оның телегей теңіз біліміне қайран қалатын. Шығыс әдебиетінің де, батыс әдебиетінің де жілігін шағып, майын ішкен майталман. Аңыз біткенді ақиқатқа, ақиқатты аңызға айналдырғанда, анау-мынау ғалым ләм-мим деуге жарамайтын. Әмірхан сол алғашқы курстан бастап-ақ өзінің интеллектуалдық деңгейі жоғары екендігін дәлелдеген азамат. Ол кезде журналистика факультетінде дәл Әмірхан деңгейінде 5-ші курстың өздері сол Әмірхан деңгейіне жете алмайтын 1-ші курстың өзінде. Ол ауылдан бүткіл әлем әдебиетін тауысып Алматыға тек диплом үшін келгенде ғана болады да тұрады маған. Мен сол кезде Әбекеңнің ұшан теңіз біліміне мына әрбір сөзінің өзінен ар жағындағы парасат таңғалып тұратынына таңғалатын. Әмірхан Балқыбек әдебиеттің бір күзетшісі сияқты елестейді маған. Осы жалғыз өзі осы әдебиетті күзетіп жүрген бір сарбаз сияқты елестейді. Ол өткенде күлім қақ күшімен, салтанатын жеткіз алмасын үш өлең, қарамайды қараса ғой қайран бас, аспан әрі бәйтерек көп өсірем, мықынғандай, бөксеғандай, белғандай, көудесіне қос қан тәңірі қонғандай, мұндай қызды құшу керек құшпасаң, құрдымың аттастай баттың сормаңдай, деген екен бағзының бір шайыры, содан кейін аударылып қайғы суға кеткен қарып бопты қарбың, сұлыққа сұқтанған айыбы суға кеткен сол шайырдай менденді, жөн санаймын көресімді көргенді, жазған білем талайма бағыма, жанарыңа шымдай батып өлгенді, қасқырсынды кіріп кеткен қораға, түрім мынау тілім келмес тобаға, айтсаң шенді үздік түрме жүлтпей, анау ара айналама молама, содан кейін арман асқақ ақынға, өткенді айтпай өкпеңді айтпай ар жүр, сұлулықтың сырын ұққан пақырға, жұмағың не тозағың не бәрібір. Басқа адамнан бөліктігі бұл кітапты жақсы көреді, өзі кітап әлемінде өмір сүрді. Басқа, мысалы, той томалақ, басқа нәрсе іштеген қызық емес. Тек қана сол кітап тарих болсын, әлем әдебиеті болсын, тарихы болсын, мәдениеті болсын, соғын. Терең үңілгенге құмар еді. Жолдас балдары келіп, біраз уақыт бұрын бұдан. Жаңа Лев Гумилевтің «Хұндар» деген кітабы бар. Соны ұрлап кетіпті. Оны ертесіне білдік қой. Сосын оның кім екенін де біліп отырмыз, жаңа Әмірхан айтады. Сол алды деп. Содан бір аптадай уақыт өткен кезде жаңағы жігіт қонаққа шақырды. Сосын екеуміз келісіп алдық. Барғаннан кейін мен кітаптарын қарап көрейін, сендер сыртқа шығып кеткен кезде. Мүмкін сұлың неде бар шығар соған. Сонымен бардық, жаңағыдай қонақтар бәріміз отырмыз. Олар сыртқа шығып кетті жаңағы ер адамдар. Сол кезде бөлмеде жалғыз өзім қалып қойдым да, кітаптарын қарап шықтым, тығып қойған екен, арасында сол жерден кітапты тауып, оны алып Әмірхан сумкасына салып қойдым. Олар білген жоқ енді. Сонымен кеттік. Ертесіне жаңағы хабарласып отыр ғой. Сіздің алғаныңызды точно білдім мен деп. Сөйтіп өз кітабымызды өзіміз ұрлаған жағдай болған сөйтіп. Әмірхан Балқыбектің осы білімдарлығы, зерттеушілігі басқа қырынан ерекше жарқырап көрінді. Бірақ ол кісі өзін ең бірінші ақын ретінде танығанын қалады. Сол үшін үнемі мен ақынмын ба деп сұраған екен. Әмірхан классик ол. Ол классик Әмірхан дейді. Әуел бастан ол ақын боп келді Алматыға, ақын боп қалып тасты, содан кейін барып бұл әдебиет тарихына үңіле бастады, әдеби эсселер жаза бастады, мәдениетке қатысты, түркітануға қатысты, түркілік таным түсінікке қатысты үлкен-үлкен эсселер жаза бастады,
бұл оның ақындығынан туған дүниелер болатын. Ғалымдығынан емес, зерттеушілігінен емес, бұл ақындығынан туған үлкен дүниелер болатын. Әмірхан екеміз үнемі кездесіп қалған кезде поэзия жөнінде сөйлесеміз. Ол маған бір сұрақ қоятын. Ардақ, мен ақынмын ба дейтін. Әтей қалжыңдай деп, өз біз бір-бірімізге солай қоямыз. Соны мен айтатын. Әмірхан, сен үлкен ақынсың деймін. Сені көп адамдар мойындамайтын себебі, сенің бойында ақындықтан да басқа үлкен таланттар бар. Көп адамдарда ондай талант жоқ. Сондай талант жоқ болғаннан кейін сені сол ана қалған сенің сыншылығың, сенің түркілігің, түркішілдігің, түрк зерттейтін мәдениет зерттеушілігің арқылы сенің ақындығыңды бүркемелегісі келеді. Бірақ сен ұлы ақынсың, сенен үлкен үміт күтеді деп мен үнемі сөйтіп айтамын. Әмірхан Балқыбектің сан бояулы әлемі бар. Ол кісінің тілі кеш шығыпты. Қазақтың дәстүрі бойынша тілі кеш шыққан балаға итаяқтан су ішкізіпті. Соны бір өлеңіне арқау етіп, соңын былай түйіндейді. Сөйлемей ана тілінде итаяқ берсең ұятты. Дана қазақ бүгінде бала Әмірхан сияқты. Бүгінде талай адамға итаяқтан су ішкізгің келеді, тілі шықсын деп. Әмірхан ақынның әр өлеңінің астарында зерттеуге татитын тақырып жатады. Зерттеуші зерделеуші ақын білген жайттардан көп білген кезде ғана оның әлеміне ене алмақ. Болашақ Әмірхан танушыларға бұл әлемді тану оңай болмаса керек. Қай кезде де ол өзінің шығармашылығымен бізді қуантып жүрді. Қай кезде де ол өзінің қатарының алдында жүрді. Өзіне де айтқанмын, мен оның шығармашылығын үш бір бөлікке қарап қараймын, үш бір бөлікке қарап бөлікке балаймын және оны мосының үш бұты сияқты бір-бірінен ажырамас бөлік деп қараймын. Біріншісі әлбетте оның өлеңдері өзінің тұстастарынан ерекшеленіп тұратыны баяғы анау орыстың түйтшіпі сияқты ол интеллектуалдық поэзияға бір табан жақын болушы еді, өйткені көп оқыған жан жақты білімді азамат еді. Екінші бұның қыры көркем әдебиеттің сынына, демек ғылыми зерттеу, танымдық мақалаларға, танымдық әдебиетке бір табан жақындығы. Өте көпшіліктің арасында жақсы қабылданған тамаша мақалалар жазып жүр, танымдық мақалаларды. Назар аудармауға болмайтын талантты шығармалар бар. Сол шығармалардың бірін осы біздің Әмірхан бауырымыз жазып еді. Үшінші бұның қыры ол аудармашылығы. Бұл аударма саласына өзінің төлеңбегіне қаншалықты мұқият, қаншалықты жауапкершілікпен қараса, аудармаға да солай қарады. Соның нәтижесінде түпнұсқаға барабар тамаша аудармаларды біз алдық. Ардақ Нұрғазұлы 20-шы ғасырда Мұқағали мен Жұмекен, бүгінгі күні Әмірхан мен Тыныштықбек қазақ поэзиясына жаңашылдыға келді дейді. Әмірхан Балқыбектің 99-шы жылы көрген сынған сәуленің шағылысу деген поэмасы бар. Сол поэма құрылымды жақтан айтқан кезде Жұмекен Нәжімбеттің 69-шы жылы көрген күй кітабымен өте ұқсайды. Осы тұрғыдан алған кезде, мысалы, бұндай қазақ поэзиясын жаңарту тұрғысынан алған кезде Әмірхан Балқыбек Жұмекен Нәжімбеттің адал шәкірті және соның ізін жалғастырушы болды да. Басқа тұлғалардың бәрі бұндай жетістікке жете алған жоқ қазірге дейін. Әдебиетте бұл алда сараптар ат деп ойлаймын. Сынған сәуленің шағылысуынан кейін ол Әмірхан белгілі жақтан айтқан кезде басқа әдебиет поэзияның басқа тобының ыңғайына кетті де, өзінің жолын біраз тоқтатты. Соңғы кезде ғана ол сезінді. Қалайда тың мүмкіндіктің, өріс ашуға болатын мүмкіндіктің өзінде ғана бар екендігін сезінді деп ойлаймын. Әмірхан Балқыбек бала күнінен ақ әдебиет уызына қанып өскен жан. Негізі өзі көп жағдайда мына әкесін мысалға келтіріп отырады. Сол жас қазақта жүрген кезінде әкесі қайтыс болды да, ол еліне барып әкесін жерлеп қайтты. Сосын келгеннен кейін біз көңіл айттық, ұжым болып барып. Сонда әкеңіз не деді, соңғы сөзін не деді дегенде, әкем маған Абайды оқы деп айтты деді. Сонда әкесі соншалықты мықты болып тұр ғой. Кейін өзінің жазбасын қарап отырсақ, сенен бір қазақтың Бальзагын шығарамын деп әкесі сол Әмірханға барлық мүмкіндікті тудырып берген екен. Әмірхан ол сенімді белгілі бір дәрежеде ақтады деп айта аламын. Өйткені дәл Әмірханның буынындағы, Әмірханнан мына бір 7-8 жас кіші біздің өзіміз, сол қазір Әмірханның әдебиеттануда мына қазақ журналистикасында, тіпті мына қазақ поэзиясында тындырған еңбегін сөзсіз мойындаймыз, күмәнсіз мойындаймыз. Өйткені Әмірхан соның бәрін тұтастыра алған еді. Ол кісі Абайдың сөзін жұлдыз жорамалға балапты. Үйден шығарда Абайды ашып қарайды екен.
Бір сұхбатында өлең сөздің патшасы сөз сарасы десе, жаңа бір әсерлер болар деп, махаббат қызық мол жылдар десе, сұлулық іздеп, мен көрдім ұзын қайын құлағанын десе, ә, бір ағамыздың пендешілігін көремау деп, сөз өнері дертпен тең десе, сөзге абай болу керек бүгін деп шығамын дейді. Өмір сүру формасы өзгеше, ақынның армандары да өзгеше болыпты. Бұдан 2-3 жыл бұрын Әмірға немене мына даламен қала газетінде жұмыс істеп жүрген кезде Тоқтарәлі бар, Тоқтарәлі Таңжылық. Бәріміз отырған кезде сол кезде ол айтатын. Ол мен енді ізденетін, мен енді жаңа бір баспалдаққа көтерілетін кезім келді. Мен сол кезде айтқан едім: "Әмірхан, сен жаңа баспалдаққа көтер, мен сен жөнінде зерттеу кітап жазамын." Енді қандай шығармашылыққа барды, қандай дүние жазды, оны мен жақсы білмеймін. Жағдайдың дәл осылай қалыптасатынын сезбеп еді. Бұл тағы да үлкен күшпен еңбек еткісі келді. Бірақ оның еңбек етуіне мынау қазіргі қоғам ешкімнің маңдайынан сипап отқан жоқ десек те, Әмірханға мүмкіндік берілмеді. Оның жағдайы болмады. Алаңсыз отырып жазуға, мен шынымды айтсам, жағдайы болмады. Екеуміз осы соңғы бір жылда көбірек кездесіп, көбірек сырласып жүрдік. Бұл қатты материалдық жағынан қатты қыжалат болып жүрді. Жұмыс жағынан қатты қыжалат болып жүрді. Осының бір айналып келген кезде оның тағы да үлкен күшпен еңбек етсем, жұмыс істесем дейтін асыл армандарына тұсау болды. Жақсы армандарына тұсау болды деп ойлаймын. Ол былайша айтқан кезде әдебиеттегі өзін ғана емес, әдебиеттің айналасын қазақ әдебиетін түгел жақсы көрді. Яғни өзінен кейінде келетін буынның аса мықты болуын қалады ол. Жақсының жақсылығын айт, нұр тасын дейді ғой. Әмірханға біздің Марқа жеңгеміз өте жақсы қосылды. Екеуі бір жақсы жұп болды. Енді орталарында қандай да бір келіспеушіліктер болып тұрған шығар, онда біздің шаруамыз жоқ. Бірақ мына Марқабат жеңгеміз біздің Әмірханның жазғандарын жинап жүрді. Әлі де енді бүкіл мұра сол Марқа жеңгеміздің қолында қалған шығар деп ойлаймын. Сондықтан шып-шырға шықпай алдағы уақытта жинастырылатын болса, бұл әлі де ұшан теңіз нәрсе бар деп есептеймін. Көзгөргендер ол кісінің білімдарлығы, ақындығы, зерттеушілігінен өзге адамдығын да жоғары бағалайды. Бір жарыстарға қатысып жатқан жастарды айтып, соған ықпал етіңізші, соған жәрдем беріңізші, соның бәйге алғанын мен қалар едім дейді. Анығында ол бәйге оның өзінде де жоқ, анығында ол өзінде де үй жоқ соның, анығында оның өзінде де пәтері жоқ. Бірақ сол біреудің пәтер алғанын, біреудің бәйге алғанын, біреудің кітабы шыққанын маған өтініш етіп айтатын. Мен кейде күлетінмін, айналайын, ау сенің өзіңде де жоқ қой сол пәтер, өзіңде де жоқ қой сол кітап сенің, десем, жоқ, менен гөр сол бауырыңызға, сол жігітке жәрдем берсеңіз дегендей айтатын еді. Осының барлығы оның азаматтық портретін үлкен жақсы бір сәулелі жарық штрихтар ғой. Өзі барлық жерге сыйымды адам. Оның бір ғана келіспейтін нәрсесі бар: әдебиет туралы ала сөйлей бастасаң, сонымен келіспейді. Ал басқа өмірдегі, тіршіліктегі, арадағы сондай бір ұсақ түйек нәрселер оған әсер етпейді. Мына бізде бар ғой ұрушылдық деген, жүзшілдік деген, жершілдік деген, мысал үшін ағайынгершілік деген, біреуді қолдап жіберу деген, жарым сақтана салу деген, жағымпаздана салу деген. Мұндай түсініктердің бәрі Әмірхан Балқыбек үшін өліп қалған. Мысықты мен жақсы көрем негізінде. Кішкентайымнан жақсы көрем. Сол мысық асырадым осы. Осыдан бір 3 жыл бұрын ба. Сөйтіп бауыр басып кетті бір күні. Мысық жақсы көріп өзіде. Сосын бір күні жаңа ауылға кететін боп, мысығымызды құрбы қыздың үйіне апардық, жер үйде тұрадым. Бір аптаға кететін болып. Сол жерден қашып кетті. Біз келем дегенше сода жүрегін ауырғанын көрсең, мен оны айта алмаймын қазір. Жүрегі ауырып неше күн қайта-қайта маған ұрсады: "Не, ертерек келмедің? Неге келетін уақытында келмедің, кешіктің сен, ол бізді күтті" деп. Ол ана баласы жоғалып кеткендей бір әсер болды да сонда. Бірақ енді зорға дегенде оны бастым ғой. Мен жаңа өзінің курстасы Гүлнар Жұмабайқызы, мен қазір қызметтеспін ғой, сол Гүлнар апай айтады, Әмірханның ылғи көзінен бір мейірім тұнып тұратын дейді. Ол сөз өте дұрыс. Біз Әмірханмен футболды да бірге ойнадық,
мына компьютерлік ойындарды да бір ойнап кейде қолымыз болса, сонда мына көз жанған кезде ар жағынан бір рух алып тұратын. Былайша айтқан кезде соншалықты өмірге құштар жан еді біздің әбекең. Қимай жатқандардың алғы легінде Мархабат жеңгеміз бен Қасиет атты қызы тұр. Марқа жеңгей, менің ең жақын досым Әмірхан еді ғой дейді күрсініп. Арысынан айырылғалы 7 айдың жүзі болса да әлі күнге есіктен әненетіндей, мінінетіндей елеңдейді. Әлі күнге шай құйса да бірінші отағасына ұсынады. Басында енді күнде жылайтын, қазір енді үйреніп отырмын. Естелік айту деген сөз маған ауыр. Ол үнемі хабарласып тұратын жаңа телефонмен. Қайда жүрсе де, мысалы мен бір жол сапарға шықсам, пойызға отырсам звондайды. Сәт сапар тілеп жеткен кезде звондайды. Одан кейін өзі кетіп бара жатса да, үздіксіз жаңа звондап хабарымды біліп, не істеп жатырмын бәрін. Үйде отырады, қызын сұрайды, не істеп жатыр. Ол енді жанұясын қатты жақсы көрді. Үйге асығатын қайға кетсе де, мен кетсем де үйге келгенше қайта-қайта жаңағыдай хабарласып жаңағы SMS жазып деген сияқты. Кетерінен 3-4 күн бұрын жарас сәрсеке жұмыс тауып берші десе, басқа бірнеше адамға хабарласып қоштасқандай болыпты. Құдды ажалын өзі сезген сияқты. Көмейіме тағы бір келіп қалған сөз. Болды енді ол ауырлау. Оны енді айтуға айтпау шарт емес шығар. Бірақ бір әдебиет жұтып қойған сияқты осы Әмірхан Балқыбекті. Еркелігі де бар, принциптері де бар Әмірхан ақынның соңғы өлеңі мынау екен. Бұдан да ажал есен қиды. О әруақ, қалмасам да тұралап, біздің бастан ұшады енді сірабақ. Ақының бобаңырайын соңғы рет, соңғы сөзді Тәңірімнен сұрап ап. Жатыр жайлап өмір көрдім, өкінбен. Басым байлап өлім көрдім, өкінбен. Түз жұртында ақын болдым, өкінбен. Қыз қырқынға жақын болдым, өкінбен. Сөзсіз мыңға татыр болдым, өкінбен. Көзсіз және батыр болдым, өкінбен.